Қайырлы күн. Оо, Данияр. Амансың ба? Аман есен. Кел төрлет. Сенің де келетін күнің бар екен ғой. Айтпақшы, сыйлығың үшін рахмет. Немерем қуанып қалды. Ойнап жүр. Оқас жоқ. Алмасаға, маған сіздің көмегіңіз керек болып тұр. Айта бер. Қолымыздан келгенше көмектесеміз. Біздің орталыққа соңғы үш күнде кірген күдікті автокөлікті компьютерден көруге бола ма? Терезесі түгел тұмшаланған, болмаса арнайы рұқсат қағазы бар шығар. Енді күдікті автокөліктің қандай болатынын мен жақсы білесіз ғой. Қызметтен кеткеніме 10 жыл болды. Бірақ іздестіру жұмыстарын жақсы білемін. Оны қайтейін деп едің? Білесіз бе, кеше бір науқасымның халі нашарлап кетті. Біздің орталықта біреу заңсыз дәрілерді сатып жүр. Бұл оңай шаруа емес. Науқасым өлім аузынан қалды. Және бұл жағдай бұрында қайталанған. Біреуден күдіктенесің бе? Ол да мүмкін. Бірақ анық-қанығына көзім жеткізбей, ешкімнің атын атамай. Басеке, кешіріңіз. Біздің орталыққа күніне 200-ден астам көлік келеді. Оның әрқайсысын қарайтын болсақ, үш күнде үлгермейміз. Кешегі күнді қарайық. Қане? Қай уақыттан бастайық? Түскі үзілістен кейінгі уақыт. Бейбіттің кабинетінен бастайық. Қане? Сағат 2-нің кезі. Ер адам. Амна әйелше. Қабылдауға жазылмаған секілді. Мына әйелдің ғимараттың ішіндегі жүрген жолдарын көрсетші. Және қай көлікке отырды? Міне, шығып келеді. Ешкім танымас үшін бірден көзілдірік тағып алды. Пөлесің, қарай көр. Міне, Маликаның жанынан пандуспен түсіп келе жатыр. Тұраққа қарай кетті. Көлігіне отырды. Көліктің нөмірін жақындатшы. Демек, бейбіттің қатысы бар ғой. Солай сияқты. Жарайды. Мынаның бәрін флешкаға жазып берші. Бұл туралы ешкімге тіс жармаңыздар. Басымыз бәлеге қалып жүрер. Жақсы аға, рахмет сізге. Жарайды, тағы көмек керек болса, көмектесуге дайынбыз. Жақсы. Құлыным, Бота ханым ештеңе ойлама, ештеңе уайымдама. Бәрі де жақсы, бәрі дұрыс болады. Менің осыған. Ассалам ғалым. Уағалейкум ассалам. Сәлем, Құрлай. Ата. Ау. Бізді бір минутқа оңаша қалдыра аласыз ба? Жарай. Қандай. А, Носыған. Алло, ассалаумағалейкум. Данияр мұғой, есіңізде ме? Иә, дәрігер. Түнде медициналық орталыққа жеткізіп салып едіңіз. Иә, науқасымыз аман есен. Сіздің маған көмегіңіз қажет. Автокөліктің нөмірі арқылы иесін анықтауға бола ма? Жазып аласыз ба? 322 ББА. 02. Күтем. Мен саған енді келме деп едім ғой. Жағдайыңды білгім келді. Өткен жолғыдан кейін ойлаған екеміз. Не ойладың, Ермек? Өткен жол не болды соншама? Жай ғана сүйісу басқа ештеме емес. Ермек, сен жақсы жігітсің. Бірақ біздің арамызда ештеме болмайды. Құралай.
Саған не болды? Маған? Маған ештеме. Жай ғана кез келген уақытта өліп кетуім болмаса, былай бәрі жақсы. Мен саған көмектесе алмайын ба? Жоқ. Негізі иә. Мен олай былай болып кетіп жатсам, атама қамқор болшы, шәрема. Оны жалғыз қалдырмаш. Олай демеш. Әлі тәуір болып кетесің. Келістік пе, Ермек? Құралай. Келістік. Ал енді бара бер. Жақсы. Енді келмеш. Гүл әкелудің де қажеті жоқ. Сау бол, Ермек. Сау бол. Тағыда үйге қонған жоқсың. Қайда және кім болып сөйтінді білмесем, басқа әйелің бар деп ойлап қалар едім. Қалайсың, жан? Сәлем. Шынында жұмысында отыр мекен деп, тексеру үшін келдің ғой, иә? Иә. Сосын саған түскі ас алып келдім. Бұнда қолыңа не тисе, соны жеп жүре беретінді білемін ғой. Жанма, енді менің науқастарым бар екенін білесің ғой. Науқастарың ешқайда кетпейді. Онда далаға шығып сөйлесейік. Келгенің жақсы болды. Кеше мені жұмысқа шақыртып қалған сәтесінде ме? Орталыққа келсем, онда бір емделуші қыздың жағдайы тым нашарлап кетіпті. Оның қан құрамын тексеріп едік, қанында промедол бар болып шықты. Мұндай жағдайда кез келген адамның жүрегі тоқтап қалуы мүмкін. Қайта жүрегі мықты екен. Ал жағдайы қазір қалай? Бір қалыпты. Емделуші қыздың дәрігері бейбіт болатын. Бейбітке хабарласып ала алмаған соң мен шақыртқан болатын. Қысқасы, бұл орталықта бейбіт жасан дәрілер сатып жүрген секілді. Бейбіт пе? Иә. Yeah. Сен оған сенімдісің бе? Нақты дәлелім жоқ, бірақ осы нәрсеге көзім жеткізгім келеді. Бұл ауыр күн екенін түсінетін шығарсың. Бейбіт ақша үшін ондайға бару мүмкін емес. Білмеймін, бірақ айғақтың бәрі бейбітке қарсы. Қандай айғақтар? Кез келген дәрігер өзінің науқасына қандай дәрі жазып беріп отырған білуі тиіс. Ал сен өзіңмен сөйлестің бе? Әрине сөйлестім. Бірақ ол бәрін жоққа шығарады. Қандай дәрі екенін мүмкін науқастың өзінен сұрау керек шығар. Сен қызықсың, жаным. Мен одан қалай сұрайын? Ол ес түссіз жатыр. Мүмкін барлық пәле бейбітте емес, науқас қыздың өзінде шығар. Мен өз жұмысымды жақсы білетін шығармын. Былай ғой, Данияр. Сен соңғы кезде жұмыстан бас алмай жүрсің. Барлық уақытыңды осы орталықта өткізесің. Енді келіп менің інімді кінәламақсың ба? Мен ешкімді кінәламаймын. Мен бар болған не болып жатқанына көзім жеткізгім келеді. Болды. Сен ең әуелі өзіңе не болып жүргенін түсініп ал. Кешір мені, мен кеттім. Я Уалихан. Жақсы, қазір.
Айта беріңіз. Тезеткендеріңізге рахмет. Жақсы. Аға, қонағымыздың мекенін анықтадым. О, жарайсың. Тез анықтапсың ғой. Балғанбаева Әсел Оразқызы, 1964 жыл туған. Осы дәрі шығаратын компанияның директоры. Менің тәжірибеме сүйенсек, бұл істе көп сәйкестік бар сияқты. Қателесе екен оданды. Бірақ айғақтар апанық. Енді не істейсің? Әуелі осы компанияның немен айналысатын анықтауымыз керек. Көмектесесіз ғой? Әрине көмектесеміз. Жақсы. Қазір. Алло, жандос. Жүргізуші куәлігі бар ма? Жақсы, мен кабинетіме кел. Сөйлесеміз керек. Рахмет, аға. Жақсы. Басеке, шақырдыңыз ба? Я, кір. Мына жерге баруым керек. Ол жақта фармацевтик компания бар. Кеңселерінде не болып жатқанын өз көзіңмен көр. Қандай дәрі сатады? Және де өндірушісі кім? Осының бәрін анықта. Түсіндің бе? Бұл компанияның несі ұнамай қалды? Соны өзің анықта. Егер де кеңседен ештеңе аңғармасаң, онда андағы жерде нөмір жазылып тұр. Осы көліктің соңынан түсесің. Бұл көлік біздің бейнекамераларға түсіп қалған. Қайда барады? Соның бәрін жазып отырасың. Сосын маған айтып бересің, түсінді ма? Иә. Мен немен жүремін? Мінекей, мен көлігіме мінесің. Жарайды. Қашан кірсейін? Дәл қазір. Болады. Қазақ жігіттер. Болат, қалыңыз қалай? Амансыз ба? Денсаулығыңызды тексерейін деп келіп ем. Иә, дәрігер. Қане? Бір қалыпты? Еш жеріңіз ауырып мазаламай ма? Тыныс алу кішкене қиындап тұр. Иә. Отадан кейін бірден тыныс алу қиын болады. Бірер аптадан кейін ағзаңыз қалпына келеді. Дәрігер. Иә. Сізге өте ризамын. Осының барлығы менің басымнан өткеніне сене алмай тұрмын. Мен өзім заңгермін. Егер көмек керек болса, әрқашанды дайынмын. Жақсы? Құдай мені
осы өмірімдегі істерімнің бітпегенін білдіргісі келген шығар. Ендеше ешқашан бітпесін. Бәрі жақсы болсын. Рахмет сізге, дәрігер. Ал, мен басқадан қостарға барайын. Сауық көтіңіз. Рахмет сізге. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Есімім Ербол, Әсел Ораз қызына дәрі-дәрімек сатып алу жөнінде келіп едім. Жақсы, жүріңіз. Мына жақта. Әсел Ораз қызы, Стармият орталығынан сізге бір кісі келіп тұр. Кірсін. Кіріңіз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Әсел Ораз қызы. Ербол. Отырыңыз. Стармет орталығы дедіңіз бе? Иә. Yeah. Бұрын соңды естімеппін. Ол қай жерде орналасқан? Біздің мекеме жақында ашылды. Жаңа ауданда. Халыққа қызмет көрсету орталығының қасында. Иә. Yeah. Не іздеп жүрсіз? Бізге мемлекеттік тізімде бекітілген, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ететін сенімді өкілі керек. Онда дұрыс келдіңіз деп ойлаймын, өйткені біздер қаладағы ең үлкен ауруханалар мен орталықтарға қызмет көрсетеміз. Тамаша. Мына біздің сайтқа кіріп, тауарлармен танысып шықсаңыз болады, бағаларын да көріп шығыңыз. Жақсы. Ал сіздерде мемлекеттік тізімде бекітілмеген дәрілер бар ма? Біз қылмыстық іспен айналыспаймыз. Түсінесіз? Ондай дәрі-дәрмектердің айналымға өтіп кетпеуін үкімет қатаң бақылайды. Егер бұл сұрағыңызды құқық органдарына айтсам не болар екен? Ешкімге хабарлаудың қажеті жоқ. Біздің заңгерлер сіздермен келісімшарт шартқа отыру үшін сіздермен хабарласады, иә. Жақсы. Сізбен жұмыс істеп кетеміз деген ойдамын. Әрине, ол не дегеніңіз? Танысқаныма қуаныштымын. Сау болыңыз. Табыс тілеймін. Иә, сау болыңыз. Стармет. Тексеру керек. Ондай сұрақтарды шешуге әлі жас сияқты. Қоймаға.
Рұқсат қағазыңыз. А, құрылыс базар осы ма? Жоқ. Қоймаға кіру үшін рұқсат қағаз керек. А, кешіріңіз, қателесіп. Қойма. Я! Айта бер. Қысқасы, сіз айтқан кеңсеге бардым. Бұлай сұртан қарағанда жаман емес. Өзімді медициналық орталықтың қызметкерімін деп таныстырдым. Дәрі-дәрмек керек дедім. Директоры Әсел деген әйел. Мен олардан тыйым салынған дәрі-дәрмек бар ма деп едім. Ондай мен айналыспаймыз деді. Сосын мен ол кісіні аңдыдым. Ол бірден қоймаға барды. Қоймаға мен де кірейін деп едім. Көсеші мені кіргізбеді. Негіз бұл жерде бір шикілік бар, иә. Түсінікті. Ал күзетшілер саны неше? Біреу. Кілтті берші. Жарайды, кеттік. Иә. Міне, мына кісілердің тізімі компьютерге енгізу керек. Жақсы. Аға. Көмектеріңіз керек болып тұр. Жақсы шақты еске аламыз ба? Міне, осы жер. Сен осы жермен шықтың ба? Иә. Міне, осы жер. Дания, тоқта. Сен дәрігерлік керек болады. Өзім бірінші барайын. Кім бұл? Әселден жүк алып келдік. Қандай жүк? Бізге жүк туралы айтқан жоқ. Ашпасаң онда қалдырып кетемін осы жерде. Сосын өзің жауап бересің. Байлар. Мәс. Мынаны қара. Мынаны байлап істі. Ананы қараңыз. Мына у. Біздің орталыққа осы жерден барады екен. Thank you.
Мінекей. Бұна адам затына қауіпті. Не деген бассыздық мұ? Сонда. Сондыр. Сәлеметсіз бе. Айтыңызшы, төртінші палатадағы науқас қамына дәріні сіз егіп бедіңіз? Иә. Мұны сізге бейбіт алатыл беріп беді? Иә. Жайсырадыңыз ба, дәргер? Жақсы, рахмет. Құралай ғамына дәрін сен тағайындап бедің? Түк білмейсің сен, Данияр. Солай ма? Жауап бер. Мә, оқы. Осындай дәрігерсің деп өз сұраған болады. Дәрігер, менің ауруымды емдеу мүмкін емес дегенсіз. Түптеп келгенде, бәрі-бір жүрегім тоқтап қалады екен. Сол себепті сізден сол сәтті тездетуіңізді өтінем. Түсінбедіңізді. Менің қиналғанымды тоқтататын дәрі неге аласы ба? Мен келіспеуге тырыстым. Олай болса өз-өзіме қол салам деді. Түсінші мен, Данияр. Мен тек оның азабын жеңілдеткім келді. Құралай, мынау рас па? Иә, дәрігер. Түк түсінсем болмасын, не үшін? Мен бәрібір өлем, түсінесіз бе? Ажалымның қай күні келетінін күтіп отырғым келмейді. Мен мұны әдейі жаздым, дәрігерлерге жауапкершілік артылмау үшін. Мен мұны өз еркіммен жаздым, түсінесіз бе? Құралай, ашуыңды бас. Қараш маған. Бұл сенің өмірім. Түсінемсің? Бұл ойыншық емес. О! Құттықтап қойыңыздар мені. Менің де өмір сүргім келмейді. Сізге не болған? Толқын. Данияр Әлімханұлы, мен жүрегім ауырып тұр. Жүрегім ауырып тұр, Данияр Әлімханұлы. Толқын. Суырып алыңыз жүрегімді. Суырып алыңыз. Өтінем, суырып алыңыз жүрегімді. Thank you.
Қайырлы таң, ұлым. Ояндың ба? Тұра ғой. Жүр, жуынай. Тұра ғой. Мен қара қандай әдемі киім сенде. Қара. Жүр, тұра ғой, тұра ғой, тұра ғой. Тәуіптім со, тұра ғой. Тұра ғой, тұра ғой. Келі ғой. Тұра ғой. Мен қара. Мен қара қандай әдемі киім бар сен. Тұра ғой. Тұра ғой. Мен қара. Мен қазір-қазір-қазір мен сен киіндірем. Екеуміз жуынамыз, иә? О, жарайсың. Не? Тұра ғой, тұра ғой, тұра ғой, бала мен. Тұра ғой, тұра ғой. Міне киіп алдың, қарашы. Жүре ғой, не? Оп, оп. Кел ғой, оп. Кел ғой. Тұра ғой. Оп, жүре ғой, жүре ғой. Е, жарайсың, жүр, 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 жүр. Кімдер олар? Кеше төртеуі басып кірді. Сізден жүгі әкелді деген соң есікті ашқам. Одан ар ештен кесінде жоқ. Зорлы. Балам, қара. Анаң саған тамаша, дәмді, ботқа пісіріп берді. А, деп аузыңды аша ғой. Тағы да аша ғой. А, де. А, бәрі түсөт, қазір түсөт алдың, а. Қара. Компот. Компот үш, компот үш, ой, үш, ой. Бәрін төкетін болдың ғой. Үші дейм. Болды, болды ғой. Мынау не енді, Дамир, қойсаңшы. Жер дұрыстап. Алло. Тағы да үйге қонбапсың. Иә, кеше түнгі кездесулікте болған. Таңертең бос үйге келуге болады ғой. Мұны қалай түсінейін, Данияр? Әйелің, ұлың бар екенін ұмытып кетесің бе сен? Жан, мен сенімен жұмысым білесің ғой. Кеше бір науқас есірткіні шамадан тыс көп пайдаланып, өліп бала жазатманды. Ал екіншісі мас. Есен айырылып құлап қалды. Соларды қарады. Маған бәрібір. Сен бізге керексің. Дәмер екеумізге. Сабыретші. Кешке үйге барам. Ал қазір маған науқастарыма бару керек. Көріскенше. Мұқият тыңдап отырым. Күтпеген жерден келді. Қарсыласып үлгермедім. Мені байлап, заттардың бәрін қиратып салды. Көрсеңде танисыңдар ма? Иә. Мынау болды ма? Иә, иә, болды, болды. Бұл кісі күндізде келген. Боссыңдар. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Ой, сен сұрама, мен айтпай қояйын. Нашар.
Бұл не? Фез ертінді. Қаныңыздағы тұздың мөлшерін қалпына келтір керек. Кеше ішімдікті көп ішіп қойыпсыз. Иә, іштім. 7 жыл болды ішпегеніме. Дәрігер өте шығып қатты ашуланды ғой. Ал менің жаным жаралы. Наған қол қойыңыз. Бұл не қағаз? Өлім жазасы туралы үкім бе? Жоқ. Аурухана тәртібін бұзғаныңыз туралы акт. Дәрігер Өтешев кеше сіздің кесіріңізден басшылықтан сөз естісі ғой. Егер осындай жағдай қайталанатын болса, жауапкершіліктен бас тартып, өзіңізге артамыз. Рахмет. Кеше не болды өз? Кеше? Данияр Әлімханұлы кешкі аралауда жүрген. Менімен сөйлесіп тұрған кезде сіз кірдіңіз. Кішкене ішіп алғансыз. Массың де. Иә, мас. Мені құттықтап қоюға болады дедіңізде не үшін екенін айтқан жоқсыз. Иә, айтпақшы. Менің күйеуім маған маңызды жаңалығын жазып жіберді. Басқа жанды жолықтырдым, сенде бәрі жақсы болады деп үміттенем. Сөйтіп, енді менің басым бос. Азат әйелімін. Осыны оп-оңай айтып отырсыз ба? Қайтем енді. Ештеңені өзгерте алмайым. Маған кофе алып келші. Толқын апай, сізге кофе ішуге болмайды ғой. Апай. Болмайды, е. Қызыма бұл өмірде талай нәрсе істеуге болмайды. Ал маған енді бәрі бір. Мен сізге мұнда мүлдем кемеңізде бедім ғой? Мұнау қойманы талқандағандарың үшін төленетін шығынның есебі. Қандай қойма туралы айтып тұрсыз? Қандай ақша түсінбедім? Жалтарма. Бәрін түсініп тұрсың. Кеше сенің адамдарың келіп қойманы талқандап кетті. Сондықтан барлық шығынды өтеп беруіңді талап етемін. Шынды айтсам, мен сізді мүлдем түсінгенім жоқ. Мұна жігіт кеше біздің кеңсеге келіп, дәрілер сұрады. Ал кешкісін қойманы талқандап кетті. Қысқасы, шығынды қайтаруға 3 күн уақыт берем. Болмаса, әңгіме басқаша болады. Түсінікті ма? Түсіндім. Сіз кеше біздің қойманы тексеріп кеткенсіз бе? Не айтып тұрғаныңызды түсінбедім. Бәрін түсініп тұрсыз. Сіздер салып кеткен күзетші өзіңізді танып қойды. Сіздің келгеніңіз маған қымбатқа түсті. Өте оң күтем. Әйтпесе біздің дәрілер өзіңізге керек болып қалу әбден мүмкін. Аман болыңыз. Біледі кім
Серлер